Саламатсыздар ма балалар? Сіздерге керемет жаңалық. Егер де осындай видео салып ютубтан ақша табам десеңіздер, описанияға номер қалдырдым, сол номерге хабарлассаңыздар болады. Ютубпен жұмыс жасап ақша табуға көмектесемін. Бүгінгі біздің сабағымыз 5 сынып, 42 сабақ фантазия. 6 тарау қиял әлемі. Бірінші суреттерге қарап тақырыптың не туралы екенін болжаңдар. Яғни суретте қанатты тұлпар және айға қолын созып тұрған бала. Олай болса бұл тақырып қиял ғажайып туралы болады бүгінгі сабақ. Екінші тапсырма: өлеңді үндестік заңына сай мәнерлеп оқыңдар. Тақырып қойыңдар. 7 қат жерің мына төңкерілген, 7 қат аспан менен көмкерілген. Адамзат оның бәрін ерте білген, ертегіде табысқан ертеңімен. Ғаламаттар туылған ертегіден. Ғаламаттар жасалған ертегіден, ертегілер қиялын ерте жүрген. Ғаламдық ақиқатты бұл адамзат Галилей Коперниктен ерте білген. Барлығында адамзат қиялдаған, қиялдап жер бетіне сыя алмаған. Ойлап отырып кілемімен аспанға ұшудан да ұялмаған. Қиялдап менің дана байғұс бабам, алайда атқа мініп айға ұшпаған. Бабамның қиялымен қанаттанып, бүгін мен айға қонып жайды ұстағам. Яғни бұл жерде ғаламат деген сөз керемет, ғажап деген сөз. Галилей Италия философы, математик, физик, механик және астроном. Коперник ол поляк астрономы, математик, экономист деген мағынаны білдіреді. Бұл өлең Мұқағали Мақатаевтың өлеңі. Ертегі, яғни қиял ғажайып жайында. Ертегінің кереметі жайында айтылған. Бірінші сұрақ: 7 қат жер, 7 қат аспан дегенді қалай түсінесіңдер? Ақпарат көздерінен қарап осы сөздердің мәнін ашыңдар. Екінші тапсырма: не себепті ақын ғаламаттар жасалған ертегіден дейді? Ертегілерде қандай ғажайып оқиғалар баяндалады? Оларды бүгінгі өмірмен байланыстыруға бола ма? Бірінші тапсырманың жауабы, яғни өлеңнің тақырыбы қиял туралы. Қиял. Екінші: 7 қат жер, 7 қат аспан деген ол аспан мен жердің бөліктерін айтады. Екінші тапсырманың жауабы: не себепті ақын ғаламаттар жасалған ертегіден дейді? Себебі ертегілер қиял ғажайыптан туған. Олар ертегіде ғаламаттар орын алды. Мысалы, кілеммен ұшу, қазір сол қиялдар орындалды. Қазір самолетпен ұшады. Олай болса өмірімен байланыстыруға болады. Үшінші тапсырма: оқылым мәтінімен бірінші тапсырмадағы суреттерді байланыстырып, сөйлем құрап жазыңдар. Зат есімдерді көрсетіңдер. Үшінші тапсырманың жауабы: ертегілер қиялдан туады. Ата-бабамыз қиялдап, ертегіні ойлап тапқан. Қанатты тұлпар аспанмен тілдесу ертегілерде кездеседі. Бұнда зат есімдер ертегілер, тұлпар және қиял. Төртінші тапсырма: ертегілерде баяндалатын қиял ғажайыптың ақиқатқа айналғанына мысалдар келтіріңдер. Яғни қанатты тұлпар, кілеммен ұшу қазіргі ұшақпен ұшу болып саналады. Қанатты тұлпар, жүйрік ат, жүйрік көлік, айға ұшу, Марсқа ұшу. Бесінші тапсырма: егер мен сиқыршы болсам деген тақырыпта үйге шағын мәтін, сөз саны 30 болу керек. Жазыңдар. Мәтіндегі зат есімдердің астын сызыңдар. Егер мен сиқыршы болсам, балаларға арналған кішкентай машина жасап шығарар едім. Ол машина жолмен емес аспанда ұшып жүретін болады. Яғни ұшатын машина. Сонда балалар мектепке еш кедергісіз жетеді. Балаларға қауіпсіз болар еді. Бұндағы бастауыштар мен, яғни кім деген сұраққа жауап береді, ол, кім деген сұраққа жауап береді, машина, не деген сұраққа жауап береді. Одан кейін балалар кімдер деген сұраққа жауап береді. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Комментарий жазып лайк басыңыздар. YouTube даму курсына қатысам десеңіздер, астыдағы номерге хабарласып WhatsApp нөміріне жазыңыздар. Мен сіздерге YouTube'ды 0-ден бастап үйретемін.